Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қадірлі көрермен, қадірлі ұлттық спорт сүйер қауым, назарларыңызда 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындары аясында өтетін көкпар ойынның трансляциясын ұсынамыз. Бүгін Елордадағы Қазанат атшабарында көкпардан бәсекелер басталады. Міне, көріп тұрғандарыңыздай жиналған көрерменнің қарасы да қалың, дәл осы ат спорты түрлерінен көкпардың өзге спорт түрлеріне қарағанда өресі биік, сондықтан қай жанкүйер болсын, дәл осы ат үстіндегі қызықты тамашалауға асығары анық. Бүгін Қазспорт телеарнасында біз сіздермен Қазақстан ұлттық құрамасы және Өзбекстан ұлттық құрамалары арасындағы бәсекені тамашалаймыз. Елордада 13 градус нөлден жоғары. Көріп тұрғандарыңыздай, дәл осы Қазанат атшабары 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына қайта жөндеуден өтіп, көрермен игілігіне берілген еді. Және осы Қазанат атшабарының жанында этно ауыл қосын тігіліп, дүниежүзінен келген дәл осы көшпенділер ойындарының көрермендеріне өздерінің ыстық сәлемін жолдауда. Көкпар бәсекесі бұл жолы көкпардағы додада 9 құрама бақ сынайды. Және сол 9 күрестен 9 команданың арасынан әр ойында жеңіске жеткен команда келесі кезеңге жолдама алып отырады. Сондықтан әр ойын маңызды, әр ойын бәсекеге толы болады. Сондықтан әр ойын сайын біз жанкүйерлерімізге біздің ұлттық құраманы қолдауға шақырамыз. Міне, көріп тұрғандарыңыздай, сәт санап, сағат санап көрерменнің қарасы толып жатыр. Ал мына жерде Алатаудың арғы бөктерінен келген қырғыз бауырларымыз да өздерінің дауылпаздарын алып көрермендер санатына қосылуда. Бұл жерде енді көкпардағы қазақ қырғыз дербиін көрермен жақсы біледі. Сондықтан екі команданың арасындағы бәсекені біз финалдық кезеңде тамашалаймыз деген сенімдеміз. Бұдан бөлек шабандоздар көкпардан басқа көкбөріде бақ сынайтынын да естеріңізге сала кетейік. Сонымен міне команданың өкілдері жасыл алаңға қарай беттеп келеді. Бүгін Қазақстан және Өзбекстан құрамалары алғашқы ойынды бастайды. Және бұл бәсекеде 9 команда өнер көрсететінін айттық. Жалпы биылғы маусымда Қазақстан ұлттық құрамасы көкпардан бірнеше оқу жаттығу жиындарын өткізген еді. 6 кезеңнен тұратын оқу жаттығу жиынында біздің спортшылар жалпы физикалық дайындығын жетілдірді. Сонымен қатар түрлі оқу жаттығу жиындарын бастан өткерді. Атпен де атсыз да жалпы осы көшпенділер ойындарына еліміздің көкпар чемпионатында жүрген, жалпы көкпар аламанында жүрген ең үздік деген тұлпарлар іріктеліп алды. Оның ішінде Нұрғасқа бар, оның ішінде Ерке Күрең, Нұртөбел, Оқжетпес, Жайран, Жеңіс Торы, Таужерен, Көкшәйнек, Кәмпит, Ханзада, Жеңіс Торы сияқты тұлпарлардың барлығы дерлік міне ұлттық құраманың намысын қорғауға Елордаға арнайы алдырылды. Астана қаласының іргесіндегі Қазанат атшабарында 13-ші қыркүйекке дейін ат спорт түрлерінен бәсекелер жалғасады. Сондықтан барша көрермендерді ұлттық спорт жанкүйерлерін осы қызықтарды тамашалауға Қазанат атшабарына шақырамыз. Сонымен міне Тұрғанбек Құрманбек бастаған Қазақстан ұлттық құрамасының өкілдері көкпар алаңына қарай беттеп келеді. Қазанат атшабары биылғы күрделі жөндеуден кейін барлық халықаралық талаптарға сай келіп тұр. Сондықтан міне көріп тұрғандарыңыздай жаңа алаңда дәл осы көкпар алаңында тартысты қызықтың куәсі боламыз деген үміттеміз. Иә, сонымен міне Қазанат атшабарындағы дикторда жергілікті жанкүйерлерді қолдауға шақырды. Және санаулы сәттерден кейін біз бәсекені бастаймыз. Ал құрметті көрермен, осы ретте естеріңізге сала кетейін, 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бас серіктесі Халықбанк, ал 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының бас демеушісі Алагиум Электрик компаниясы. Міне Қазақстан құрамасы көріп тұрғандарыңыздай көкжидеде өнер көрсетеді. Осы көкпардан 4-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында Түркияда өткен, Изни қаласында өткен байрақты бәсекеде біздің спортшыларымыз чемпион атанған еді. Сондықтан дәл қазіргі көкпардан чемпион ол Қазақстан ұлттық құрамасы. Сондықтан осы мәртебелі атақты қорғап қалу үшін біздің шабандоздар барын салады деген үміттеміз. Енді
өзбек бауырларымызда бұған дейінгі көшпенділер ойындарында көк бөріден үздіктер қатарына кіргенін білесіздер. Сол бір үшінші көшпенділер ойындарындағы кеткен есемізді қайтаратын әдемі сәт туып тұр. Ұлттық құраманың сапына да ең үздік деген біздің шабандоздарымыз іріктеліп алынды. Еліміздің оңтүстік аймағы қасиетті Әулиеата өңірі Құлагер Көкпар командасының негізінде және Қостанай командасы бар, Алматы командасы бар, биылғы чемпионат ішкі біріншілік солай тартысқа толы болған еді. Міне сол құрамалардың сапынан іріктелген еліміздің ең үздік деген 12 палуан шабандозы назарларыңызда. Қай-қайсын іріктеп алсаңыз да, қай-қайсын бөліп алсаңыз да сендер мен атайын дейтін жігіттер. Сондықтан дәл осы көкпардан елдің намысын жықпай көк байрағымызды көкте желбіретеді деген сенімдеміз. Көкпар жарыстарының бас төрешісі, елімізде көкпар спортының дамуына елеулі үлесін қосқан маман, ұлттық спорт жанашыры Ғани Ахметбаев әр жарысты жіті назарда бақылауда ұстайды. Сонымен қатар ұлттық құрама бапкерлер құрамында да біраз өзгеріс бар. Команданың бас бапкері Ақылбай Манкиев, кезіндегі атақты шабандоз, талай көкпар додаларында ел намысын абыроймен қорғаған Ақылбай Манкиев қазір құрама тізгінін ұстады және оған көмекке Нұрдәулет Момынов, Әулиеата көкпар командасының жетекшісі және сол команданың талай жеңіске жетуіне үлесін қосқан ойыншы болып та, бапкер болып та, тіпті спорт менеджері болып та жақсы септігін тигізген еді. Міне Нұрдәулет Момынов және Ақылбай Манкеевтің бастамасымен ұлттық құрамамыз 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында ел намысын қорғауға сақадай сай. Бүгін дәл осы ойында және Өзбекстан Қазақстан арасындағы ойында төрешілер қосынында назарларыңызда. Төрешілер қосынын бастайтын Бақтыбай Шырынқұлов, оңтүстік Қазақстан облысының тумасы, кезіндегі атақты көкпаршымыз, міне өзінің кәсіби мансабын аяқтап көкпардан алыс кете қойған жоқ. Дәл осы көкпар бәсекелерінде қазылық етіп тура әділдігін көрсетіп жүр. Сондықтан бүгін Бақтыбай Шырынқұлов дәл осы ойында бас қазы қызметін атқарады. Біз диктордың жалпы бас төрешінің хабарын күтіп отырмыз. Қазір екі команданың арасындағы тартысты бәсеке басталуға жақын. Ал көріп тұрғандарыңыздай, міне еңкейген қариядан еңбектен балаға дейін дәл осы Қазақстан ұлттық құрамасын қолдауға, оның ішінде көкпаршыларымызға дем беріп рух беруге жиналып отырған жайы бар. Қолдаушылардың қарасы қалың. Ал финалдық ойындар сол 13-14 қыркүйек күндері өтетін, естеріңізге сала кетейік құрметті көрермен. Күн сайын дәл осы Қазанат ат шабарында көкпардан бәсекелер өтеді. Сондықтан спортшыларымызды қолдаусыз қалдырмай, сіздер үшін арнайы ипподром жаңартылып күрделі жөндеуден өтті. Көрерменнің қалың нөпірдің жиналуына арнайы жағдай жасалды. Сонымен қатар бұл жерде көкпардан бөлек жамбы ату, садақ ату, сонымен қатар аударыспақ, теңгелу сияқты спорт түрлерінде де спортшылар ел намысын қорғайды. Сондықтан бір апта бойы осы Қазанат ат шабарындағы той думан тамашалауға баршаңызды шақырамыз. Міне спортшылар орталық алаңға келіп сап түзеді, көрерменге сәлемін береді және біз команда құрамдарында санаулы сәттерден кейін таныстырамыз. Бұл жерде енді кіл мықтылар топтасқан Қазақстан құрамасы алғашқы ойындардан ақ жеңіспен жолды бастайды деген сенімдеміз. Себебі бұл ойында жеңілген команда көшпенділер ойындарындағы жорығын аяқтайды, жеңіске жеткен команда келесі кезеңге жолдама алады. Көкпар спорт түрінен 9 команда қазір жарыс жолына шығуға дайын. Олардың ішінде Қазақстан, Өзбекстаннан бөлек Ресей, Қытай, сонымен қатар Моңғолия мен Қырғызстан, Венгрия мен Түркия құрамасы және мұхиттың арғы бетінен Америка құрама штаттарының да өкілдері келіп бақ сынауға дайын. Өзбекстан құрамасы назарларыңызда және Қазақстан құрамасы. Сонымен команда құрамдарын
таныстыруға дайынбыз. Бұл жерде міне жергілікті дикторда жанкүйерлерге бүгінгі аламанда өнер көрсететін шабандоздарды кеңінен таныстыруда. Сонымен Өзбекстан құрамасы бүгін мынадай жігіттермен, шабандоздармен алаңға шығады. Бірінші нөмірде Құрманбек Жонышев, екінші нөмірде Азизбек Тұрғынов, үшінші нөмірде Аязбек Душаев, төртінші нөмірде Отабек Муллабоев, бесінші нөмірде Исламжон Ергашев, алтыншы нөмірде Ақбаржон Ибрагимов, жетінші нөмірде Пахлавон Рахимбоев, сегізінші нөмірде Мурадулла Ибрахимов, тоғызыншы нөмірде Шохрух Күнісбек Күнішев, оныншы нөмірде Фазиддин Биркінов, онбірінші нөмірде Әзімбек Бекмұратов, он екінші нөмірде Зойырбек Жанышбеков. Команданың бас бапкері Бахром Алтаев және команданың жетекшілерінің бірі Райшанбек Ахамов. Қазақстан ұлттық құрамасы назарларыңызда, міне көкжиде өнер көрсететін ұлттық құраманың жігіттері, оларды да рет-ретімен таныстырып өтейік. Бірінші нөмірде өнер көрсететін команда капитаны ұлттық құрама үздіктерінің бірі Құрманбек Тұрғанбек, екінші нөмірде Дәулет Айтан, үшінші нөмірде Бақытжан Әзімбай, төртінші нөмірде Арман Жамалыбеков, бесінші нөмірде Абылайхан Нышанбеков, алтыншы нөмірде Құлажан Тоғайбаев, міне назарларыңызда, жетінші нөмірде Асыл Елдос, сегізінші нөмірде Ернар Жарылқасын, тоғызыншы нөмірде Ернат Мәлімбай, оныншы нөмірде Ұлан Байтөреев, онбірінші нөмірде Ержан Құрманбай және он екінші нөмірде Әділет Мамыт. Міне айтқанымыздай команда жетекшісі Нұрдәулет Момынов және команданың бас бапкері Ақылбай Манкеев. Бақтыбай Шырынқұлов бүгінгі ойынның бас төрешісі және оған отандық мамандар көмекке келеді. Барша көрермендер, құрметті спорттың жанашырлары, біз аттан құласақ та салттан құламаған дегенімізді осы өздеріңіздің алдарыңызда тағы да бір дәлелдегенді жөн санады. Сонымен екі команданың арасындағы бақтың бастауы деген атқа қонған алматтарымызға аумин деп таныстырып өттік. Көкпардан чемпионы болған Әбілхан Дауылбаев атамыз осында төбе көрсетіп табан тіреп келіп отқан шақта Әбілхан атамыздан аумин деп бата сұрайтын боламыз. Иә, міне Әбілхан Дауылбаев Қазақстан көкпарына үлес қосқан ардагер көкпаршымыз қазір ал балалар мынау азаматтарға өзінің батасын беруде. Әмин дейік. Құдай қаласа дендерің сау болсын, аттарың сүрінбей, өздерің жығылмай ойнап күліп, Құдай қаласа мықты жеңсін, жығылмай сүрінбей ойнап күліп тарауға Алла тағала жазсын. Әмин. Ендеше қос командаға қолдау көрсетіп қошеметтен. Сонымен құрметті көрермен, ардақты ағайын, бесінші дүниежүзілік көшпенділер ойындары көкпар бәсекесі басталды. Қос команданың өкілдерін таныстық, ақсақалымыздан батамызды алдық. Ендеше дәл осы көк туымызды көкке желбіреткен спортшылардың жолына үлкен тілеулестікпен қарап жанкүйерлік етіп біз бүгінгі ойынды бастауға дайынбыз. Ал сіздер үшін бүгінгі ойында қызмет ететін комментаторлар мен Фархат Ханалы және әріптесім Әділет Құсайынов. Сонымен Қазақстан құрамасы бүгін міне назарларыңызда Ақылбай Манкеевтің бастамасымен жасақталған осы бір құрам, он спортшымыз жаңа ғана атын атап түсін түстеген едік. Ендеше осы спортшыларымызға сәттілік серік болсын дейміз. Әрине жарыстың алғышарты ежелгі дәстүрі бойынша спортшылар бір бірімен қол алмасып жарыстың барысында сәттілік тіледі. Әрине алаңда қарсылас болғанымен өмірдегі дос жаран, етене жақын адамдар, көрші жатқан бауырлас мемлекет, ала шапанды ағайындарымыз Өзбекстан құрамасымен бүгін біз дәл осы алаңда кездесеміз. Кезінде көшпенділер ойындарында кездесіп бір жеңілгеніміз бар еді. Әрине спортта жеңіліс пен жеңіс қатар жүреді. Міне сол олқылықтың орнын толтыратын сәт келіп тұр. Көшпенділер ойындарының алғашқы айналымынан бастап Өзбекстан құрамасымен кездескеніміз бұл да болса біздің құрама үшін өте маңызды ойын екендігін аңғартып тұрғандай. Сонымен екі команда өкілдері дайын. Бақтыбай Шырынқұловтың белгісін күтеміз. Осы белгіден кейін қос команда өкілдері міне серкеге қарай беттеп келеді. Сәттілік тілейміз екі команда ойыншыларына да. Ең бастысы атта шабандозды жарақатсыз болсын, тартысты қызықты көкпар ойынының қызығына куә боламыз деген сенімдеміз. Қазір алғашқы аут алаңнан шығып кетті. 11-ші нөмірдегі Әзімбек Бекмұратов бұл жерде сергені жерден бірінші болып көтергенімен Қазақстан құрамасының ойыншылары тегеурінде артынан тіреп келіп
алаңнан шығарды. Ендеше алғашқы минуттардан бастап біз жекпе-жек бәсекесін тамашалаймыз. Көріп тұрғандарыңыздай жанкүйердің қарасы қалың, арасында шетелден келгенде міне жанкүйерлер бар екен, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері бар. Жүзден астам елден осы жарыстарға көрермендер келіп қатысуда. Сонымен қатар ақпарат таратып жатқан біздің шетелдік әріптестеріміз бар. Міне соларға қызықты болатындай, жаһан жұртшылығына сүйіншілеп айтатындай тамаша жарыстың, сайыстың куәсі боламыз деген сенімдеміз. Қазір Қазақстан құрамасының шабуылы алаң ортасымен. Құрманбек Тұрғанбек алғашқы салым салуға жақындап жүр. Оған мүмкіндік бермей жатқан Өзбекстан құрамасының ойыншысы Ақбаржон Ибрагимов. Осылайша міне тамаша мүмкіндік. Құрманбек қазандыққа келді және алғашқы салым. Құрметті көрермен, ойындағы алғашқы салым салынды. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының көкпарында алғашқы салымды салған Қазақстан құрамасының капитаны Құрманбек Тұрғанбек. Бұл ойынның 2-ші минуты еді. Осылайша Қазақстан құрамасы кезесу басталған сәттен ойын тізгінін қолға алып, осы кезесудің есебін ашты. Есеп 1-0. Шеңбердің тұсына таяп келген Құрманбек Тұрғанбек білгенінен жаңылған жоқ. Қанша жерден қарсыласы Ақбаржон Ибрагимов қарсылық келтіргеніне қарамастан, Құрманбек осылайша алғашқы салымның иесі атанды. Сонымен төрешінің ысқырығы естілді, кездесу әрі қарай жалғасады. Бірінен бірі асып, үстісінен нөпірлеп келіп жатқан шабандоздарға қарамастан, міне жерге бүркітше шүйілігіп иліккен Қазақстан құрамасының ойыншылары серкені тақымға басуға әрекет етіп жатыр. 8-ші нөмірдегі Ернар Жарылғасын қазандыққа қарай жеке дара көш бастап шауып келеді. Жанкүйерлердің қалың қолдауыменен тамаша мүмкіндік. Ернар Жан енді тамаша салым салатын мүмкіндігің бар. Бірақ міне аттың тізгінін тартып бір тежеп барып, екінші қайтара шабуылдауға әрекет жасауда. Бұлда болса Ақылбай Манкеевтің қойып берген тактикасы деп білеміз. Ернар Жарылғасын шеңбердің үстінде айналшықтап жүр. Қазір енді шеңбердің дәл ортасына тастау керек және бұл салым есепке алынды. Ернар Жарылғасын Қазақстан құрамасы сапында екінші салымды салып есепті еселеді. Бүгін Ернардың астындағы тұлпарды да айта отырайық. Қазақстан ұлттық құрамасына еліміздің ең үздік деген тұлпарлар іріктеліп алынды деп айттық. Ернар бүгін Жайран атты тұлпармен өнер көрсетеді. Осы бір міне тораттың көмегімен Ернар қалың қарсылас нөпірдің арасынан жарып өтіп, міне серкені салымды дәл осы шеңберге әкеліп тастады. Я өздеріңіз білесіздер, кезінде біз осы көкпардан қазандыққа да шаптық, талай аламанда да атой салдық. Бірақ замана көшіне ілестіріп, осы бір көкпарды халықаралық ережелерге сай қылып өткізу үшін осындай алғышарттар жасалды. Серкенің орнына міне арнайы осындай муляж серке пайда болды. Қазандықтың орнына шеңберді қостық. Бұл да болса аттың, шабандоздың жарақат алмауына жасалған жағдай. Міне Қазақстан құрамасының шабуылы. Шеңберге жалғыз өзі жеке дара көш бастап келе жатқан Қазақстан құрамасының үздік ойыншысы Абылайхан Нышанбеков серкеген тастады және салым. Құрметті көрермен, есеп 3-0. Қараңыздаршы, Қазақстан құрамасының шабуылы қандай керемет. Бұл жерде Өзбекстан құрамасының ойыншыларын біздің шабандоздар бір-бірлеп міне бөгеттеп алдына тұрып алды, бөгет қойды, тосқауыл қойды. Соның нәтижесінде Абылайхан Нышанбеков еш қиындықсыз міне қазандыққа қарай, шеңберге қарай жеке дара шауып өтіп, астындағы тұлпарыменен, астындағы нұртөбелменен жеке дара көш бастап келіп, дәл осы шеңбердің шаңын бұрқ өткізді және Қазақстан құрамасының үшінші салымын салды. Есеп 3-0, құрметті көрермен, осылайша Қазақстан құрамасы дәл осы жарысты өте сәтті бастады. Жігіттер 6 кезеңнен тұратын оқу жаттығу жиынын өткізді деп айттық және сол оқу жаттығу жиынының лайықты жемісі Ернат Мәлімбай салымға қарай жақындап келеді. Міне қазандық шеңбердің жанына келіп 4-ші салымды салды және есеп 4-0. Бұл Ернаттың кезекті салымы, 4-ші салым. Осылайша Қазақстан құрамасы алға шығып отырған жайы бар. Бұған дейін Абылайхан Нышанбеков, Құрманбек Тұрғанбек, Ернат Мәлімбайлар үздіктер қатарынан көрінсе, оның қатарына әрине Ернат Жарылғасынды да қоса аламыз. Осылайша Қазақстан құрамасы 4-0 есебімен қарсыласынан алда келеді. Енді бұл жарыстың басы деп есептесек, сайыстың басы деп есептесек, әлі кездесуді тамашалауға міне үлкен таблода көріп тұрғандарыңыздай 15 минутқа жуық уақыт бар. Сол 15 минуттың ішінде Қазақстан құрамасы
әлі талай салым салатынна. Сенімдіміз, жалпы Қазақстан көкпар құрамасынан бөлек көкпөріденде бақсын айтын біздің құраманың бар екендігін естеріңізге сала кетейік. Екі жақта да Қазақстанның намысын қорғайтын 12 жігіт сақадай сай іріктеліп алынды. Ал енді Қазақстан құрамасының кезекті шабуылы Арман Жамалыбеков ортадағы үлкен шеңбердің сол жақ бөлігіменен міне қазандыққа қарай беттеп келеді. Жамалыбек Арман 5-ші салымды салды, құрметті көрермен. Осылайша есеп 5-0. Арман Жамалыбеков. Міне көріп тұрғандарыңыздай жергілікті диктордың көмегіменен делебесі қызып отқан жанкүйерлер сәт сайын салымның куәсі болуда. Бұл да болса біздің жігіттердің осы бір жарысқа үлкен ыждақаттылықпен дайындықпен келгендігін көрсететіндей. Бүгінгі күнге жоспарланған бұл алғашқы ойын санаулы сәттерден кейін Қазақстан Өзбекстан құрамасының ізін ала Ресей және Қытай Халық Республикасының шабандоздары сайыс алаңына шығады. Бірі солтүстік, бірі шығыстағы көршілеріміз дәл осы Астана төріндегі бәсекеде қазанат атшабарының шаңын аспанға көтеріп тамаша тартысты кездесу ұсынбақ. Қазір міне Қазақстан құрамасы өз шеңберінің тұсынан айналып өтіп, келесі тағы бір жойқын шабуылды ұйымдастырып жатыр. Бақтыбай Шырынқұлов барлығын жіті назарда ұстауда. Бұл жерде Қазақстан құрамасы сапынан 12-ші нөмірдегі ойыншы Мамыт Әділет құрама сапындағы үздік ойыншылардың бірі. Өздеріңіз көріп тұрғандарыңыздай ешқандай мүмкіндік берер емес тастақым шабандоз екенін байқап отырсыздар. Өзбекстан құрамасының шабандозы қанша тырысқанымен біздің әділетіміз қарсыласына ешқандай да мүмкіндік берер емес. Өзбекстандық ойыншылар да барын ортаға салып жатыр. Дегенмен көріп тұрғандарыңыздай біздің спортшылар әзірге қарсыластарға мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Әділет Мамыт жастар арасындағы Қазақстан Республикасы чемпионатының екі дүркін жеңімпазы. 1997 жылы Түркістан облысында дүниеге келген. Батырларымыздың да қай өңірден екенін айтып отырайық. Әрине бүгінгі трансляциямызды барлық қазақ даласының жанкүйерлері тамашалап отырғанына күмәніміз жоқ. Оның ішінде міне Қазақстан құрамасы келесі салымды салды. Ұлан Байтөреев Қазақстан құрамасының 6-ші салымын салды. Манадан бері тағымына ешкімді жолатпай серкені жеке дара басып жүрген Әділет Мамыт әріптесіне осы бір тамаша мүмкіндікті сыйлаған екен. Ендеше Ұлан Байтөреев бүгінгі кездесудің 6-ші салымын салды. Есеп 6-0. Құрметті көрермен, ешқандай да бұл жерде күмән болмауы тиіс. Қазақ балуандарының, қазақ шабандоздарының бұл жарыста бас фаворит екені анық. Міне соның айқын көрінісі. Сонымен Бақтыбай Шырынқұлов кезекті рет ысқырды. Сол ысқырықтың көмегімен біз тамаша кездесуді әрі қарай жалғастырамыз. Міне екі команданың спортшылары 5-5 спортшыдан 4-4 спортшыдан қайтадан сол алаңға қарай беттеп келеді. Бұған дейін 5-3 дүниежүзілік көшпенділер ойындарында біздің спортшылар ешкімге дес бермей жеңіске жеткенін айтқан едік. Енді міне тамаша мүмкіндік, тағы да сол салымды салуға беттеп келе жатқан Ернар бұл жолы салған салымы есепке алынбады. Өкінішке қарай екінші салымын салатын мүмкіндік болып тұреді. Бірақ Ернар бұл жолы қателесті. Себебі салым көріп тұрғандарыңыздай шеңбердің ернеуінде қалды. Сондықтан бұл есепке алынбайды. Шеңбердің дәл ортасында қалу керек. Шеңбер сызығына жанасқан жағдайда бұл салым есепке алынбай алаң ортасынан ойын қайта жалғасады. Биыл Қазақстан көкпар құрамасы бірнеше дайындық жұмыстарын өткізді деп айттық. Одан бөлек ашық жаттығу жиындары да болды. Оған
біздің бұқаралық құралдар өкілдері де қатысты, жігіттерге сәттілік тіледі және барынша қолдау көрсеттік. Көкпардан да көкбөріден де 12-12 спортшыдан 24 азаматымыз міне дәл осы додаға түскелі тұр. Ал бұған дейін дайындық жұмыстары барысында Қазақстан Көкпар Федерациясының ұйымдастыруымен Қазақстан ұлттық құрамасы Алматы облысындағы Жанашар ауылында орналасқан олимпиадалық дайындық орталығында 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына іріктеу жүргізілген еді. Енді міне көріп тұрғандарыңыздай жаңа ғана мүмкіндігінен айырылған Жарылқасын Ернар бүгінгі ойындағы салымын әйтеуір салды. Себебі көріп тұрғандарыңыздай алған беттен таймайтын Ернар Жарылқасын бүгінгі кездесудің екінші салымын салды. Осылайша Ернар Жарылқасын есепті 7-0 жеткізді. Оқу-жаттығу жиындарында Ақылбай Манкей былай дейді. Бұл оқу-жаттығу жиыны жігіттерге оңай болып жатқан жоқ. Себебі бұл жаттығу емес, сонымен қатар іріктеу дейді. Себебі осы еліміздің түкпір-түкпірінен жиналған 29 көкпаршының арасынан ең үздік 12-сі көкпар ойындарына, ең үздік 12-сі көкпөрге сұрыпталды. Міне сол еліміздің әр аймағынан келген спортшылардың арасынан көшпенділер ойындарында ел намысын қорғайтын спортшыларды іріктеп, жанкүйерлерді жерге қаратпауға барымызды саламыз деген Ақылбай Манкей өзі де талай додада ел намысын қорғап көк байрақты көкте желбіреткен спортшымыз еді. Енді міне өзінің ізбасарларына ақыл кеңесін айтып бапкерлік қызмет қылуда. Сонымен қатар бұл көкпар спортынан біздің ұлттық құрамамыз десек жастар арасындағы бәсекенің де бәсекесі жоғары екендігін айта кетейік. Жақында ғана көкпардан жастар арасындағы 18-ші Қазақстан Республикасының чемпионаты аяқталған еді. Ол жерде Шымкенттегі өткен байрақты бәсеке ішкі біріншілік 21 мамыр күні басталған. Аталған чемпионатқа Шымкент қаласы мен Алматы, Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан, Жамбыл, Жетісу, Маңғыстау, Қарағанды, Қызылорда, Түркістан, Ұлытау облысының жас шабандоздары қатысты. Жалпы 140-қа жуық шабандоз өз өнерін ортаға салған еді. Топтық бәсекемен өрілген ойын ары қарай плей-офф сатысына ұласты. Сәйкесінше жартылай финалда Түркістан мен Атырау облысы кездесіп, түркістандықтар жеңіске жетсе, Шымкент пен Алматы облысы екінші жартылай финалда өз өнерін ортаға салды. Ол жерде Шымқаланың жігіттері 9-3 есебімен қарсыластарынан басым түсті. Бұл жастар арасындағы бәсеке. Сәйкесінше осы жастар арасындағы чемпионатта Түркістан облысы жеңімпаз атанса, Шымкент қаласы екінші орын алды. Атырау үздік үштікті түйіндеді. Міне күн санап ертең осы Құрманбек Тұрғанбектің ізін басатын шабандоздарда өкшесін басып өсіп келеді. Ал Құрманбек Тұрғанбек бүгінгі ойынның 8-ші салымын салып есепті 8-0 жеткізді және өзінің бүгінгі ойындағы екінші салымын да салды. Көкпардың әрлі-берлі тарихындағы әңгімесін қозғай отырайық. Одан бөлек көкпардан ересектер арасындағы 23-ші Қазақстан чемпионаты өткен еді. Ол жерде де біз ат үстіндегі азаматтардың тамаша бәсекесін тамашаладық. Жоғары деңгейде өткен жарыстың қорытындысы бойынша Жамбыл облысының құрамасы осымен 14-ші рет Қазақстан чемпион атанды. Сонымен қатар үздік қорғаушы, үздік шабуылшы, үздік ойыншылар да іріктелді. Оларға федерация президенті Бауыржан Исабаев арнайы жүлде тағайындады. Міне сол ішкі біріншілік тартысты додалардан іріктелген шабандоздар назарларыңызда. Кездесудің бірінші кезеңінің аяқталуына 5 минутқа жуық уақыт қалды. Әзірге Қазақстан құрамасы 8-0 есебімен алда келеді. Бұл алаң жиегіне шығып кеткен сәт. Серкенің сәйкесінше қазір біз орталық алаңда жекпе-жекті тамашалаймыз. Жекпе-жекте де біздің шабандоздарымыз да дайындаған тұлпарларымыздың да қаншалықты мықты екенін жақсы білесіздер. Сондықтан міне қазір қос команданың тарапынан Айтан Дәулет Қазақстан құрамасы сапынан 5-ші нөмірде, Өзбекстан құрамасы сапынан Исламжан Ергашев шыққан және Ергашев күтпеген жерден Серкені жерден көтеріп алып тақымға басты. Бұл жерде Дәулет Айтан аз-маз бұндай жылдамдықты күтпесе керекті.
Десе де, өз қателігін жұп шайып, міне қарсыластың тақымындағы Сергейге ұмтылды. Және қазір әріптесі Құлажан Тоғайбаевтың көмегімен Сергені жұлып алуға жақын. Қазір алаң жиегінен шығып кетсе, онда біз екінші жекпе-жекті тамашалаймыз. Және тағы да сол қос команданың өкілдері Айтан Дәулетпен Исламжан Ергашев сайыс алаңына шығуы тиіс. Жекпе-жектегі кезіндегі лазерді ұмытпаған боларсыздар. Міне солардың ізбасары деп айтсақ болады. Ел намысын қорғауға жекпе-жектен арнайы дайындалған тұлпар. Қазір Дәулеттің астындағы тұлпар ерке күрең. Қазір енді бас төреші Бақтыбай Шырынқұловтың белгісінен кейін біз кездесуді жалғастырамыз. Ал бұл жерде 5-ші нөмірдегі Өзбекстан құрамасының ойыншысы Қаранарға отырғызылды. Міне тіпті өзбекстандық мамандарда төрешіге өзінің назын білдіруде. Өзбекстандық шабандоздарға қарсы біздің шабандоздар ереже бұзды дейді, бірақ бұл жерде Бақтыбай Шырынқұлов барлық жағдайды жіті назарда ұстап тұр. Шешіміне шүбә келтірмейміз. Көкпардың ережесіне сәйкес бұл жерде көпегірін ереже бұзылса міндетті түрде қаранарға отырғызылады. Ал мына бір жерде тағы да сол Өзбекстан құрамасының шабандоздары жігіттері орталық алаңдағы жекпе-жекте Сергені алып кетті. 7-ші нөмірдегі Бахлавон Рахимбоев. Оған қарсы 13-ші нөмірдегі Ұланбай Төреев. Қазір шабандоздар аттан жығылып қалды. Ең бастысы жарақатсыз болсын дейміз. Барлық жақсы секілді. Тіпті Қазақстан құрамасының 6-ші нөмірдегі ойыншысы Құлажан Тоғайбаев аттан жығылып атып тұрып қайтып мінді. Міне біздің шабандоздар шеңберге қарай жақындап келеді. Осы бір салымды тамашалап алайық. 4-ші нөмірдегі Арман Жамалбеков бүгінгі кездесуде бір салымның иесі атанған және дубль жасауға екінші салымды салуға мүмкіндігі бар. Аттың басын кері қайырып дәл осы атшабардың ортасынан тағы бір айналуды жөн санады. Себебі бұл жерде тағы да айтамыз, Ақылбай Манкеевтің арнайы дайындап берген тактикасы болуы мүмкін. Және төрешінің сықырығы естілді бұл жерде. Бұл жерде артық ойыншы шамасы алаңға кіріп кеткен секілді, сондықтан төрешінің белгісін естідік. Бірақ енді біздің тамашалап отырған көріністе ондай ереже бұзылмаған еді. Бірақ енді қазір қайталау сәтінде көреміз, қандай ереже бұзылған. Ал бұл жерде енді көкпар болған соң бұндай болып тұрады. Ат жалын төсейді. Шабандоздар аттан құласа да ең бастысы жарақат алмай, міне қайтадан бәсекеге қайта келіп қосылды. Бұл кездесудің 19-ші минуты. Санаулы сәттен кейін бірінші кезең де аяқталады. Біз тартысты екінші кезеңді күтеміз. Уважаемые телезрители на телеканале «Казспорт», «Кокпар» в прямом эфире. Еще раз отметим, это 5-е всемирные игры кочевников. Ну и просто не мог этот спорт, конечно же, не попасть в программу. Это один из древнейших видов игр кочевников. И первый матч для сборной Казахстана, для казахстанского коллектива проходит против соперников из Узбекистана. Ну и, как вы видите, по итогам первого игрового отрезка счет 8-0. Ну и прямо сейчас очередная атака Казахстана. И 11-й номер, всадник под этим номером, Мейрамбек Абду. Ну и совсем мало времени остается до окончания первого периода. Ну, кто как их называет, можно и период называть, можно таймами называть. Это не так важно.
Ну, а самая важная часть, это, конечно же, пока победа. Ну, вот по итогам первого отрезка игрового остается на стороне казахстанского коллектива. Ну и гости, конечно, наверное, уже мыслями во втором периоде. В целом, по правилам, два периода по 20 минут, ну и между ними 10-минутный перерыв, 10-минутная пауза. В целом, программа в этом виде спорта в Кокпаре очень будет интересная, насыщенная. Как уже мы отмечали, по ходу трансляции достаточно интересные команды прибыли к нам в столицу для участия в играх, всемирных играх кочевников, в том числе команда из Соединенных Штатов Америки. Они вот интересно даже анонсировали свое присутствие, свои тренировки, как они готовятся к этим играм. Ну и вот таким образом пока что первый период подошел к концу. И еще раз у нас возможность посмотреть самые яркие моменты. Еще раз хотелось бы отметить основные правила Кокпара. Конечно, казахстанцы прекрасно их знают, но наверняка сейчас нашу трансляцию смотрят телезрители, которые впервые наблюдают за ходом вот именно такого рода соревнований. Задача каждой команды как можно больше забросить серке. Это вот как раз таки муляж. Вообще в целом по истории игра называлась, да, в переводе на русский как козлодрание. Но вот постепенно, как вы знаете, со временем заменили живого, да, вот тушу, да, безголовую тушу козла на муляж. И вот так называемые серки. Его нужно как можно больше забросить в круг соперника. Ну и вот таким образом определиться победитель. В целом очень сложный, очень интересный традиционный вид спорта кочевников. Но такие моменты тоже случаются. Здесь самое главное, что обошлось без повреждений для всадников. Ну и, конечно, мы с большим нетерпением ждем второй части соревновательного процесса. Казахстан-Узбекистан. Первая часть остается позади. Ну и сегодняшние также встречи. Давайте сразу проанонсируем. Казахстан-Узбекистан — это, так скажем, матч открытия, встреча открытия этих игр. По плану дальше также будет матч с участием российского коллектива. А россияне сыграют с командой из Китайской Народной Республики. А далее у нас по расписанию Монголия, Кыргызстан. Тоже вот интересный, да, ждет нас матч, так скажем, противостояние. И после этого Венгрия с Турцией. Қазспорт арнасының көрермендеріне жалынды сәлем. Ассалаумы ғалекім. Ұлттық спорт көрермендері, жанкүйерлері. Елорда төрінде Астана қаласының Қазанат атшабарында өтіп жатқан Кокпардан 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарының аясындағы кездесуді тамашалауды жалғастырамыз. Қазақстан ұлттық құрамасы Өзбекстан құрамасымен кездесіп жатыр. Жаңа біз көзді ашып жұмып эфирге қосылғанша 9-ші салым салынды, тіпті міне 10-ші салымда салынды. 9-ші салымды Қазақстан құрамасы сапынан Абылайхан Нышанбеков салған еді. Енді міне 10-ші салымды 12-ші нөмірдегі ойыншы Әділет Мамыт салып отыр. Тамаша, тамаша. Есеп 10-0. Міне жігіттердің
қаншалықты баппен, қаншалықты дайындықпен келген көріп отырмыз. Әрине, бұл алғашқы іріктеу айналымдары. Әзірге біз соншалықты бір тегеурінді қарсылық көріп отырған жоқпыз, бірақ дегенмен алдағы ойындарда міндетті түрде қызықты тартысты бәсекелер болады деген үміттеміз. Әрине, бұл жерде Өзбекстан құрамасынан бөлек көкпардан бақсынап жатқан Ресей құрамасы бар, Қытай құрамасы бар, сонымен қатар Моңғолия мен Қырғызстаннан келген шабандоздардың да бар екендігін айта кетейік. Қазір мына жерде ат жығылып қалды Өзбекстан құрамасының ойыншысы. Әзірге бәрі дұрыс секілді, және қосымша бір ойыншыны қосуға мүмкіндігі бар. Қазір шабандоз 5-ші нөмірдегі Өзбекстан құрамасы сапында Исламжон Иргашев, жаңа ғана қара нардан шығып ойынға қосылған Исламжон өкінішке қарай мына жерде аттан жығылып қалды. Енді Қазақстан құрамасы қарымта шабуылға шығады. Әзімбай Бақытжан Қазақстан құрамасы сапына міне алаңның оң қапталыменен жүйткіп келіп Өзбекстан құрамасының ойыншысының атын шалып кетті, жығып кетті. Бұл жерде ережеге қайшы әрекет жоқ дейді Бақтыбай Шырынқұлов, және Қазақстан құрамасының салымы, бірақ салым есепке алынбады өкінішке қарай. Себебі көріп тұрғандарыңыздай, бұл жерде Серке дәл шеңбердің ортасына түскен жоқ, ернеуінде тұрып қалды. Сондықтан қазір мына жерде ұпай есепке алынбады. Ал Өзбекстан құрамасының сапында 9-ші нөмірлі ойыншы шығылып қалған екен аттан. Бұл жерде енді біздің ойыншының ешқандай көпе көрінеу ерсі қылығы жоқ. Ойын барысында мұндай жағдай болып тұрады. Сондықтан білектілер мен жүректілердің сайысы көкпарда. Бұндай аттан құлау талас тартыста, додада бұндай жағдайлар жиі кездесіп тұрады. Қазақстан құрамасының кезекті шабуылы. Мәлімбай Ернат 4-ші салымның иесі, қазір міне 11-ші салымға әрекет етуде, бірақ әріптесіне қазір Серкен асырып берді. Әзімбай Бақытжан бүгінгі кездесуде әлі бір салым салмаған әріптестеріне көмекке келіп отыр. Әзімбай Бақытжан Алматы облысының шабандозы, 1993 жылы дүниеге келген. Ересектер арасында Қазақстан чемпионатының күміс жүлдегері, өткен жылғы финалист, вице-чемпион, осындай дардай атағы бар. Көшпенділер ойындарының 4-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарында Қазақстан құрамасы сапында өнер көрсеткен Бақытжан Әзімбай міне кезекті салымды салып есепті ұлғайтты. Есеп 12-0. Құрметті көрермен, қалың көпшіліктің алдынан, жанкүйерлердің алдынан Бақытжан Әзімбай сәлемін жолдап шауып өтті. Әзімбайдың астындағы тұлпарында тілге тиек ете отырайық. Бүгін Бақытжан Әзімбай бөрте есімді осы бір міне қасқа тұлпарды тізгіндеп алаңға шыққан екен. Ендеше елмерейін сақтатып кезекті салымды салып жеңіске тағы бір жақындай түстік. Ойынның бұл 5-ші минуты, әлі 15 минутқа жоқ уақыт бар. Ал Серкеге бірінші болып ұлттық құрама сапынан 4-ші нөмірдегі ойыншы еңкейген еді. Арман Жамалыбеков өкінішке қарай Серкенде алмады. Міне екінші мүмкіндігі, екі қайтара бүркітші шүйлігіп келіп Серкені тырнағымен іліп кетпекші болған, бірақ десе де Өзбекстан құрамасының ойыншылары да соңғы сәтке дейін өліспей беріспекке ниетті. 13 нөмірдегі ойыншы Фазлиддин Беркінов Өзбекстан құрамасы сапындағы ойыншы. Серкен тақымға басқанымен алаңнан шығып кетті. Демек қазір біз жекпе-жекті тамашалаймыз. Итак, уважаемые телезрители, продолжаем следить за противостоянием Казахстана и Узбекистана. Это второй игровой отрезок, второй период. Ну и пока мы видим явное преимущество казахстанской команды. Ну и после аута сейчас так называемый жик-пижек, да, вот спор за право завладеть Серке, так называемый муляж. Ну и очень комфортно сейчас чувствует себя, да, казахстанская команда. Явное преимущество. Но, конечно, пытаются здесь соперники, в частности, 8-й номер узбекистанской команды Мурадулла Ибрагимов, навязать борьбу. Здесь вот на подмогу ему партнеры примчались.
Ну и начинают скорость набирать. В данном случае Хулажан Тугайбаев. Очень быстрый рывок на коне делает вперед. Ну и узбекская команда пытается здесь отнять Серке. Вот она настоящая борьба. Еще раз напомним, друзья, что вес Серке муляжа не должен превышать 30 килограммов. Ну и главное правило, фиксация должна быть одной рукой. Ну вот как мы видим, да, ногой себе помогает. Это все в рамках правил. Ну и мы все прекрасно понимаем, да, какой подготовкой физической должны обладать всадники, футболисты. Это очень сложный вид спорта на самом деле. Ну, будем надеяться, самое главное, мы желаем всем здоровья, чтобы без травм, без повреждений прошли этот путь. Ну и каждая команда, конечно же, будет стремиться к тому, чтобы попасть в число сильнейших. Ну и вот активная борьба здесь пытается помешать. Ну вот, приходят партнеры на подмогу. Сейчас Азимбек Бигмуратов, 12-й номер, пардон, 11-й номер, Зуирбек Женишбеков, 12-й номер. Ну вот все, сейчас вся четверка, 4 на 4 здесь идет борьба. Удается сохранить Серке в пределах игрового поля. Ну и вот удается выскочить для того, чтобы осмотреться, ну и использовать всю ширину поля для уже осуществления конкретной атаки. Первый номер, Курманбек Турганбек, это один из сильнейших кукпаристов, лидер, так скажем, казахстанской команды. Ну вот его партнеры сейчас здорово отсекли, да, заблокировали соперников, таким образом открыв путь своему лидеру. А вы знаете, иногда в некоторых средствах массовой информации сравнивают этот вид спорта с регби. В принципе, оно так и есть. Вот мы видели, как Курманбек Турганбек со своей части начал атаку, и в это время его партнеры активно блокировали путь соперникам. Тоже, по сути, можно увидеть и в регби. А у нас очередное изменение на табло, 12-0. И по правилам Кокпара возможны замены в составе каждой команды по 12 человек. Но активная фаза проходит с участием 4 всадников с каждой стороны. Ну вот как раз таки мы видим, да, кто-то уходит, кто-то появляется у нас на игровом поле. Вот не удалось зафиксировать, да. Очень тяжело, конечно, это сделать, находясь просто, да, так скажем, а здесь еще и верхом на скакуне. Ну вот, кокпаристы, конечно, к этому хорошо готовились, как мы уже отмечали, мой коллега отмечал. Наша команда активно готовилась, проводила УТС, тренировочные сборы. Подготовка была очень серьезной, поскольку здесь, находясь у себя дома, конечно, наши кокпаристы прекрасно понимают, что нельзя ударить грязь в грязь лицом. И хорошенько подготовились. Но вот все-таки удается забросить Серке в круг. И таким образом отмечаем мы 8-й номер. Ернар Жарлкасын. Его активное действие. Ну и самое главное, оно результативное. Счет становится 13-0. А в целом, друзья, напомним, на телеканале Каспорт максимально вы сможете посмотреть все соревнования, которые запланированы, да, вот по максимуму. Сегодня у нас в сетке телеканала Каспорт мы начали с Кокпара. Следом у нас будет Жамбы-Ату, затем Кокбуру. Это также разновидность Кокпара, но это уже с тонкостями и нюансами уже нашего соседа Кыргызстана. Кыргызский, да, вид, так скажем, Кокпара. После этого также у нас в конце запланирован Аударспах. Тоже интересный вид спорта, где требуется, ну, просто невероятная сила. Это борьба на руках. Вот именно когда спортсмены находятся верхом на
скакунах. Так что не пропустите. В сетке очень богатое у нас, так скажем, да, расписание. И все это будет доступно на телеканале «Казспорт». А сейчас на телеканале «Казахстан», на национальном телеканале «Казахстан» идут соревнования по «Казах-Крюэсы». Национальный вид нашей борьбы. И в 16:00 стартуют финалы. Соревнования по «Казах-Крюэсы» проходят в Жекпе-Жексарае, где также все желающие могут посмотреть за ходом состязаний. Но у нас здесь, пока мы видим, пятый номер казахстанской команды, Аблайхан Нышамбеков, берет паузу, да, тоже сейчас ждет удачного момента. Вот он выбирает этот удачный момент, набирает скорость и устремляется вперед. Пока что очень грамотно, да, его партнеры заблокировали всех соперников. Нет, здесь, да, попадает. На общем плане, к сожалению, не совсем можно видеть, да, вот эту разметку круга, поскольку песок, все это в процессе сбивается. Но вот в повторе мы видим, да, более крупным планом, мы видим, что все-таки Серке оказывается в кругу. И Аблайхан Нышамбеков приносит 14-й балл казахстанской команде. И уже 14-0 за 7 минут до окончания этой встречи. Ну, а остальные, да, противостояния, остальные встречи мы уже проанонсировали. Россия-КНР, это следующий матч, который состоится. Ну вот, еще раз напомним, программа именно пятых всемирных игр кочевников очень разнообразна. И самый главный момент, друзья, не каждый раз до этого, да, Кыргызстан принимал игры кочевников, Турция принимала игры кочевников, но трансляции не всегда были. Поэтому для нашего телезрителя это уникальная возможность посмотреть вот посредством трансляции за ходом соревнований. Это тоже своего рода новинка, поскольку, ну, трансляции не всегда были, еще раз отметим. А вот в Казахстане такая возможность есть. Активность здесь навязывает борьбу. Ждем, да, все-таки аут. Все-таки аут. Сергей оказывается за пределами игрового поля. И сейчас этот самый Сергей окажется в центре, в центральном круге, где будет спор за право обладания гуляжом. Итак, меньше 6 минут остается, 14-0. Я думаю, уже никто не сомневается в том, что Казахстан одержит первую победу на этих соревнованиях, на пятых всемирных играх кочевников. Я алғашқы ойын біз үшін қалай сәтті басталса, соңы да солай сәтті аяқталады деген үлкен сенім білдіргіміз келеді, тілектестік білдіргіміз келеді. Әрине, уақыттың алдына шауып, біз жеңіпаз боламыз деп, түйде қақпай-ақ қояйық, бәрінде уақыттың еншісіне. Қалдырайық бұл жерде, біз әр шабандозға, әр спортшымызға үлкен сенім білдіреміз, әрқайсына жан күйеріміз, мақтан тұтамыз. Және осы жарыста сол жеңімпаздардың қатарынан көрінеді дегенге сенгіміз келеді, соған тілектеспіз. Қазір міне Өзбекстан құрамасының ойыншылары, көріп тұрғандарыңыздай, Серкені алаңнан шеңберден бірінші болып көтергенімен, бірақ әрі қарай ойынды өрбіту, тактикалық бір комбинация ұйымдастыру жағынан әлде де болса кемшін тұстары бар екенін анық аңғарып отырмыз. Ал бұл жерде Қазақстан құрамасының ойыншысын жіті бақылап отырған айыр қалпақты қырғыз бауырларымыз, олар да бұл көшпенділер ойындарын ұзақ күтті. Әрине, қазақ қырғыздың дәл осы көкпардағы бәсекесі, көкпардағы додасы әрқашанда қызық. Ал назарларыңызды Ақылбай Манкей аударыспақтан және көкпардан Қазақстан Республикасына еңбек сіңген спорт шебері, Қазақстан Республикасының бірнеше дүркін жеңімпазы, міне аттан түссе де әлі де болса өзінің ізбасарларына ақыл кеңесін айтып, жанашырлық танытып, өзінің бар білгенімен бөлісуде. Әрине, алаңда жүрген ойыншылар осындай спорт түрлерінде бапкер болып қызмет атқарып жатса, ол әрине құба-құп қуанатын жағдай. Себебі өздеріңіз білесіздер, алаңда жүрген ойыншы алаңды сезінуі, жалпы команданы бір-бірін түсінуі, тактика құру жағынан әрине практикалық тұрғыдан оның тәжірибесі көп. Сондықтан міне осындай ағаларымыз, Ақылбай Манкеев бастаған, Нұрдәулет Момынов бастаған біздің жігіттер міне қалай болғанда да елорда төрінде атой салуға дайын. Тіпті қараңыздаршы, құрметті көрермен, міне экранның сол жағында
қарулы күштердің біздің қорған саласының өкілдері де аттың үстінде тұр. Бұл да болса бір ерекше көрініс, ерекше рух беретін сәт. Енді аттың үстіне мінсе, атасын ұмытатын, аттың үстіне мінсе, өзін танымай кететін, бойына күш тарып кететін, ерекше бір қан ойнап тұратын азаматтар елдің ұрпағымыз. Әрине енді бұл жерде атасын танымайды деп біреуді танымай кетіп тұрғысынан айтып жатқан жоқпыз. Аттың үстіне мінсе осындай бір ерекше делебесі қозатын елдің ұлдары, міне көріп тұрғандарыңыздай алғаш айналымнан бастап ақ жарыс қожайынының кім екенін, алаң қожайынының кім екендігін айқын ұқтырғандай есеп 14-0. Әрине өзбек бауырларымызда барын салып міне салым салуға тырысып ақ жатыр. Ең болмаса бір жұбаныш салымын салуға да біздің жігіттер мүмкіндік берер емес. Себебі қалың көпшіліктің, жанкүйерлердің көз алдында қалай болғанда да біз жеңіске жетуге әбден лайықтымыз, құқылымыз, тіпті міндеттіміз деп айтсақ та қателеспейміз. Сонымен кездесудің аяқталуына 3 минутқа жуық уақыт қалды. Құрметті көрермен, көріп тұрғандарыңыздай шабандоздар барын ортаға салып тырысуда. Тіпті 3 минут қалды, біз жеңіп жатырық деп тұрған біздің ұлттық құраманың ойыншылары жоқ. Сәт сайын тіпті өзбектің 4 палуанына қарсы біздің міне 3 жігітіміз жүр. Оның ішінде бірі спортшымыз қаранарға отырғызылған еді. 3-ші нөмірдегі ойыншы Бақытжан Әзімбай бүгінгі кездесуде Әзімбай Бақытжан бір салымның иесі атанған. Міне өзінің әріптесі Ұлан Байтөреевке асырып берді Серкені. Енді Ұлан алаң жиегінен бір шауып өтіп орталық алаңмен қарсы беттегі шеңберге қарай ұмтылып келеді. Міне құс биіктігі, құс ұшатын биіктіктен де арнайы сіздер үшін көрсетілім ұйымдастырылған. Және салам, құрметті көрермен, есеп 15-0. Тамаша. Осылайша Әзімбай Бақытжан кездесудің 15-ші салымын, өзінің 2-ші салымын салды. Бақытжанның астындағы тұлпары бөрте. Бірақ бұл жерде Ұлан Байтөреев екен. Құрметті көрермен, кешірім сұраймын, жаңа ғана Әзімбай Бақытжан тізгіндеп Сергені тақымға басып келе жатқан еді. Және Ұланға асырып бергенін көз жазып қалған екенбіз. Ұлан Байтөреев бүгінгі кездесудегі 2-ші салымын салды. Ұланның астындағы тұлпары тау жирен. Тау жирен десе жирен екен. Дене тұрғынан ақ тау жиреннің өзге тұлпарлардан биік тұрғанын байқауға болады. Сол пайым пошымына қарап ат иелері де тау жирен деп атаған шығар. Есеп 15-0. Енді біз қай шабандозды атасақ та ең бастысы ұлттық құрамаға салымдар салынып, ұлттық құраманың қанжығасы майланып жатыр. Сондықтан Ұлан деп айтсақ та, Бақытжан деп айтсақ та бұл жерде егеуде ренжи қоймас. Қазақтың ұлдары бүгін көк байрақты көкте желбіретіп алғашқы айналымнан ақ өзіміздің мықтылығымызды дәлелдеп жатырмыз. Әрине бұл да болса қуантарлық сәт. Жеңісті жолымыз осымен жалғаса берсін деген тілек білдіргіміз келеді. Қазір міне Ернат Мәлімбай шеңберге бір орақтып барып қайтып келген. Және салым, есеп 16-0. Міне Мәлімбай Ернат бүгінгі ойындағы кезекті салымды салды. Ернаттың астындағы тұлпар жеңіс торы деп аталады. Жеңіс торы бізге жеңісті бастайтын торы тұлпар. Алдағы бәсекелерде де, алдағы маңызды ойындарда да құрама сапында шабандоздарға көмекке келіп өз пайдасын тигізеді деген сенімдеміз. Міне Өзбекстан атына шалынып кетсе де жеңіс торы құлап қалмай өзінің шабандозын шеңберге дейін алып келді. Ал жергілікті жанкүйерлер міне қолдау танытуда. Олар да өздерін осы бір алып экраннан көріп отырғаны белгілі. Одан бөлек еліміздің түкпір-түкпірінде осы бір кездесуді тамашалап отырған көрермендер болса, барлығыңызға ыстық сәлемдерімізді жолдаймыз. Қазақстан және Қазспорт телеарналарының әлеуметтік желідегі парақшаларына жазып, кем-кетігіңіз болса айтып отырыңыздар. Қызықты бәсекенің, тартысты бәсекенің қызықты өтуіне сіз де біз де жалпы қазақ елі болып бірге атсалсайық. Осы бір кездесулерді, осы бір ойындарды жоғары деңгейде өткізу әр азаматтың, әр қазақ жігітінің, әр қазақ қызының, қазақ азаматының мойнында, қазақ ұл қызының мойнында. Сондықтан міне осы бір қызықты кездесулерді сізбен біз болып тамаша деңгейде атқарып шығайық. Құрманбек Тұрғанбек көк туды желбіретіп ортаға қарай келе жатыр. Құрметті көрермен, Қазақстан құрамасы алғашқы кездесуде 16-0 есебімен қарсыластарын жеңді. Өзбекстан құрамасынан басым түстік. Ұлттық құрама сапында салым салған шабандоздарды да тағы бір атын атап түсіне отырайық. Ел құрамасы сапынан Құрманбек
Тұрғанбек дәл қазіргі таңда үш салымның иесі атанды. Оның артынан Абылайхан Жанбеков те ұлттық құрама үздіктерінің бірі, Құрманбектің қасында жүрген сенімді серіктерінің бірі. Ол да үш салым салды. Ернар Жарылқасынның еншісінде де үш салым. Мәлімбай Ернат екі салым. Олан Байтөреев те дубль автор атанса, Арман Жамалбек, Әділет Мамыт, сонымен қатар Бақытжан Әзімбайлар да бір-бір салым салып, алғашқы кездесуден-ақ қанжығаларын байлап қойды. Енді міне әбден ауызданған ойыншылар салым салып бір-бір қанжығасын майлап осы бір сайыстың алаңында әбден бейімделіп алды. Енді келесі кездесулерде тамаша тартысты қызықты бәсекенің куәсі боламыз деген ойдамыз. Ал енді Өзбекстан құрамасының ойыншыларына да алғысымызды білдіреміз. Әрине алғашқы ойыннан осындай тегеурінді қарсылық көреміз деп күтпеген болса керек. Енді ойынның аты ойын, сайыс болған соң жеңіліс болады, сайыс болған соң жеңіс болады. Жігерлеріңіз бұқалмасын, алдағы бәсекелерде ала шапанды ағайындарымызға да сәттілік тілейміз. Ал құрметті көрермен, осымен көшпенділер ойындарындағы алғашқы жарысымыз басталды. Алғашқы жеңісіміз құтты болсын. Сауын айтып сүйінші сұрап, күллі қазақ даласын шулатсаңыздар рұқсат. 16-0 Қазақстан құрамасы алғашқы кездесуде жеңіске жетті. Алдағы кездесулерде сәттілік тілейміз. Және бұдан кейін Ресей және Қытай құрамаларының арасындағы кездесу болады. Астана қаласына келген қонақтарымыз болса, елорда тұрғындары болса, дәл осы бәсекелерді тамашалауға қазанат атшабарына шақырамыз. Сонымен біз кездесудің жарқын сәттерін тағы бір еске алып өтейік. Абылайхан Нышанбековтің міне шеңберге жүйткіп келіп, қазанат атшабарының шаңын бұрқ еткізіп міне салымды салған сәті. Абылайхан да құрама сапындағы үздік ойыншылардың бірі. Абылайхан Нышанбеков 1994 жылы дүниеге келген Түркістанның төл тумасы, Қазақстан Республикасының спорт шебері, дүниежүзілік көшпенділер ойындарының 2016 жылғы қола жүлдегері, 2022 жылғы чемпионы. Алтын тұғыр деген осы ұлттық спорт түрлерінде ерекше номинация бар. Үздік көкпаршы, үздік спортшыларға берілетін сол алтын тұғырдың бір мәрте иесі осы Абылайхан Нышанбеков. Одан кейін міне Абылайханның ізін ала тағы да біздің шабандоздарымыз сәт сайын салым салып көрерменді қуанышқа бөледі. Міне сол салымның иесінің бірі алаң ортасында үшінші нөмірдегі ойыншы Әзімбай Бақытжан. Бақытжан Әзімбай да құрамадағы үздік шабандоздардың бірі деп айтсақ қателеспейміз. Алматы Көкпар командасынан келіп қосылған спортшы, Алатау бөктерінен дәл осы құрама сапындағы екі ойыншы болса, оның бірі осы Бақытжан Әзімбай, енді бірі Эльдар Жиенқұлов. Сонымен қатар Қостанай Көкпар командасынан келіп қосылған Мейрамбек Әбдуов бар. Қазақстан Республикасы чемпионатының жеңімпазы 2021 жылғы Қостанай Көкпар командасы сапында. Одан кейін міне Абылайхан Нышанбековтің кезекті мәрте бүкіл ойыншылар тамаша тактикамен қарсыластарды бұғаттап, бұғаулап, бөгеп отырып Абылайханға ерекше жол ашып берді. Ал бұндай сәтті Абылайхан бүліп жіберсін бе? Кезекті салымның иесі атанған еді. Абылайханның артынша тағы бір салымдар да салынды. Осы тартысты бәсекеде біздің жігіттердің шыны керек шашасына шаң шықпады ағайын. Қарасақ көз тиіп отыр. Ең бастысы тіл көзден аман болсын. Сайысты осы қалыпта жалғастырсын. Осы алған беттен таймасын. Әрине бап бізден, бақ Алладан дейді. Шабандоздар алты кезеңнен тұратын оқу-жаттығу жиындарын өткіздік. Ендеше қалған